түнгейхудан тұрған адамның организмін өз қалпынан бұзбау үшін жалпы таңғасты ішпеген дұрыс деп жатады. Ал таңғасты үнемі ішетін адамдардың тәжірибесіне сетін болсақ, керісінше тамақтану керек екен. Қайырлы таң, эфирде жүрек жалғайық бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нұржан Аташ. Осы студияда талай жұлдыздар дәуірі сарсаңға салған бағдарламамның демеушісі Ақсайнан. Ақсайнан өнімдері денсаулыққа пайдалы, диеталық, емдік профилактикалық сипаттағы өнімдерді шығарады. Онымен қоса тәтті тоқаштар, торттар, кекстер және қытырлақ нандарды да өндіреді. Ал енді бүгінгі менің ас үйімнің қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі жұлдызды қонағымыз аспаздық өнерді жетік меңгермесе де өзін аш қалдырмайтын әнші Рысбек Аташ. Ерлерге қарағанда әйелдер әзірлеген асты сүйіп жейтін әнші бүгін алғаш рет миллиондаған көрермендердің алдында ас дайындап көрмек. Қайырлы таң, Рәке. Қош келдің. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Көңіл күй тамаша. Керемет өте. Мен де өте қуаныштымын, бауырымды өзімнің ас үйімде көріп отқаныма. Иә. Нұржан Аташ пен Рысбек Аташ. Өте бір қызық болады сияқты. Ендеше, Рәке, бірден ережемен таныстырып өтейін. Көз алдында көріп тұрсың, үш шыны ыдыс тұр. Әрқайсысының ішінде неше түрлі қағаздар толып жатыр. Ол қағаздарда әрине азық түліктер, қоспалар жазылған. Сен қазір әр ыдыстан бір-бір қағаздан аласың, және сол қағазда жазылған азық түліктен енді білмеймін, саған ба, әлде маған ба, әйтеуір барынша фантазиямызды қосамыз, бір тағамдай дейміз. Келістік пе? Келістік. Иә? Ендеше таңдау жаса. Қызық болайын деп тұр, болмаған нәрсе. Ал кеттік біз. Бұл жерде хат жазыпты. Саған хат жазып кетіп па? Хат жазыпты. Не дейді? Анар дәндері және майонез. Жарайды, маған бере ғой. Келесінде не деп жазып тұрған көрейік? Таңдай ғой. Қиын болады сияқты ол кішкене де қазір. Анар дәндері мен майонезге қиналсаң білмеймін, келесінде не болады? Бәрін бірге жалғау. Жаңғақ, салат, жаңғақ және салат жапырағы. Иә. Жарайды. Салат. Осының барлығы бар ма сіздерде? Реніштесің. Болды онда. Әрине бар. Не деп жазылыпты? Балдыргөк және тауық еті. Жарайды. Иә. Рысбек, әр қағазды алып оқыған кезде кәдімгідей білмеймін, қорқып тұрды. Бұдан не жасаймын, бұдан не жасаймын. Енді қолына түскен азық түліктерін алдына ұсынайын, не жасайтынын көрейік. Не болды? Бар ма, бар ма? Бар міне. Не істейміз енді? Енді көрейік жайлап алып. Рәке, не істейтінімізді анықтап алайық бірінші. Не жасаймыз бұдан? Бірінші бетек балдыргөкті, сосын жаңағы тауық етін екеуін турайық, ұсақтатып. Ақжелкен істейміз. Ақжелкенді турайық. Осын турайық, сосын жаңғақты уақытататын боламыз. Сен жаңғақты маған көмектесетін боласың. Мен қазір балдыргөктен бастап жайлап турай берейін. Жарайды, онда Рәке орын ауыстырайық. Сөйтейік. Мен жаңғақты барынша езуге ыңғайлы ыдысты алып алайын. Пышақ бар ма сізде? Әрине бар, қандай пышақ берейін? Турайдың кезінде үлкендеу болады ма? Үлкендеу болады. Тамаша, жарайды. Ал, сізді деп кірсейік. Енді өзім кухняға қатты шебер емеспін, бірақ дегенмен қолдан келген жасап көрейік екеуміз енді. Екі Аташ бірдеңе бітірмесе білмеймін енді. Екеуміз екі жақтап. Ештеген шығар енді. Барынша бірігіп жасармыз, бірдеңе қыларымыз. Рәке. Болатын шығар енді анда-санда бір өзің бір сүйісіп жасайтын астарың. Омайман да? Болады әрине. Мен негізгі ең жақсы көріп жасайтын асым кәдімгі вермишельмен тушенкіден жасайтын ас. Сіздікі студенттеріңіз деген нағыз? Ол енді гастрольде жүрген кезде, ұзақ сапармен шыққан кезде, үйде жатқан кезде жаңағы медет екеуміздің арамызда аспазшы болып кетемін мен. Сен болып кетесің бе? Мен болып кетемін. Медет продуктіге баратын адам, мен жасайтын адаммын ғой. Иә. Сол болғанда жасап беретін, мен мынаны қолдан келгенше көрейік. Тамаша. Жарайды, енді қазір Арай тобының жеке шығармашылығында қандай жаңалықтар болып жатыр? Енді Арай тобы негізі мен білетін көбінесе дуэт жазуға сіздер бейімсіздер. Неге көбінесе осы дуэт жазасыздар? Өздеріңіздің жеке шығармашылықта медет екеуінің әндеріне қарағанда мен білетін дуэттерді көбірек білемін мен. Бұны өзінің арнайы бір білмеймін. Өзінің сыры неде дейсіз? Енді Арай тобы жеке шығармашылығына келетін болсақ, қазір гастрольдік сапарлармен жүрміз, концерттер беріп жатырмыз әртүрлі облыстарда. Иә. Жезқазған қаласына барып келдік, Ақтау қаласына барып келдік, Семей, Өскемен қаласына шыққалы жатырмыз деген сияқты сондай жоспарларымыз бар. Жоспар өте көп. Және де Арай тобының айтып кеткендей жаңағы өткендегі дуэттер жазылып жатыр. Өзің айтқандай, дуэт жазылып жатқан себебіміз, құдай қаласа,
Арай тобының жеке альбомы және де дуэт альбом жасты. Екі альбом, ән жинап жасағым. Мәселе қайда жатыр? Иә. Сол себепті кішкене сәл ерекше болсын деген ниетте өзіміздің жеке альбомы және де дуэттен жасалған жинақ альбом жасағымыз келіп жатыр. Тамаша. Сол үшін қазір жасап жатырмыз. Құдай қаласа, Айгерім Қалабаева есімді әріптесімізбен, досымызбен жазып жатырмыз жаңа ән. Сосын Гүлнұр Оразымбетов есімді әпкемізбен, Құдай қаласа. Ән тыңдайтын боласыздар. Және қателесіз Алтынай Жорабаева мен де. Алтынай Жорабаева ханыммен жақында ән шықты. Әдемі өмір ме? Аты қалай? Әдемі өмір деген ән. Енді жақын арада шықты. Енді жаман емес сияқты. Халықтар. Қабылдау жақсы. Неге бейнебаян түсірмейсіздер деп отыр. Негізі бейнебаян жоспарланған болатын, бірақ оны кейінге шегердік. Бір белгілі бір себептерге байланысты. Енді қатты енді тағы сырап жатқан жағдайда бейнебаянды енді асықтырып түсіруге болады. Енді бұйырса көремін уақыт. Болашақ негізінде. Иә. Тамаша. Гастрольдік сапар деп қалдың. Біраз қалаларға, біраз аудан облыстарға барып жатсыңдар. Халықтың қабылдауы қалай Арай тобын? Енді Құдайға шүкір жақсы. Біз енді Жезқазған қаласында бір концерт бердік, Ақтау қаласында 2-1 концерт бердік. Концерттерімізде енді адам деген лық толы, Құдайға шүкір. Кейбір жерлерде концерт сұрап қалып жатыр. Соған қарағанда жақсы шығар енді. Деп ойлаймыз енді. Жаман емес. Тамаша, өте қуантарлық жағдай әрине. Мынау айтып жатады ғой, актердің арманы басты рөл, әншінің арманы гастроль дейді. Расымен де. Гастрольге шықпайтын әнші ауырып қалатын сияқты менің ойымша. Енді жұмыс жасау керек. Қазақта жақсы сөз бар ғой, әрбір істеген жұмысың артық емес, азық болады деген сияқты. Не ексең сен орасың деген тағы сөз бар. Сол үшін кішкене еңбегіміз жақсы болса, Құдай қаласа, жақсы нәрсе орасың. Сосын халық бізді күтіп отқан өзіміздің тыңдармандарымыздың көңілінен шайық деген ниетте. Біраз кейде айтып қалып жатады, көрінбей кеттіңіздер. Иә. Соған не себеп, жұмыс жасамай қалдыңыз ба деп. Енді ондай кісілер көрмей жатқан болса, значит, жұмыс жасап жатқан жоқпыз деген сөз ғой. Енді сөйтіп түсіну керек деп ойлаймын. Сөйтіп түсінген адам ғана жұмысқа жақсы қадамдар басады деп ойлаймын. Сондай сөйтіп жасап жатқан жайымыз бар, Құдайға шүкір. Жаман емес сияқты. Оны уатып тастады уже. Иә. Үстіне мынан қосып жіберейік үстіне осы. Мынаны ма? Жарайды. Мынаның үстіне қосу керек еді. Мынаны да қосайын ба? Иә. Оны қазір араластырмай тұра тұрайық, оны и соңынан қосамыз бұйыртса. Жаңағы соңынан қосайын ба? Мына ақжелкенді тураға көмектесіп жіберсең. Майдалап па? Жақтан, майдалап. Жарайды. Енді гастроль деген шын өте бір керемет нәрсе ғой. Қызықтар көп болады. Иә? Сол бір есте қалған бір қызықты айтып берші. Қандай қызықтар болды, қандай жағдайлар болды, бір тап болған өздерің табан асты. Так. Оны аяқ астынан енді ондай да еске түсе қоймайды ғой. Так. Қандай қызықтар болды? Бір концертке кешігіп қалып, кешігіп кіріп, табан асты концертті бастап кеткен кездер, немесе шығармашылық кештің барысында біреулер бір қызық сұрақ қойып қалып, оған қызық жауап бере қалған сәттер деген сияқты. Енді концертке кеш қалған кездеріміз болды. Кейде бір бара жатқан кезде киімдерімізді ұмытып кетіп, бірақ енді біз ана 2 жыл қатарынан үлкен бір бағдарламамен жүрдік Қазақстанды аралап. Сол кезде бірінші жылы 4 айға шығып кеттік, екінші жылы 5 ай бойы бүкіл Қазақстанды аралап жүрдік. Үлкен площадьтарда, орталықтарда берілетін концерттер ғой. Сол кездерде бір киімдерімізді ұмытып кетеміз. Астына киейін десем, не астында джинсы жоқ. Кішкене. Иә, шорты, бірақ енді осында шорты, бірақ дегенмен шорты енді не істеймін, біздің стиліміз осы ғана шорт емес. Бір тима жықсап бірдеңе қылай қояйын десең, ол да болмайды, келмейді. Ішінде арасында қазақи әндер бар деген сияқты, әртүрлі нақышта сыбақ. Сөйтіп шықтық, не болса да айтып бүйтіп, жаңағы шорт емес, ассалаумағалейкум деп қойып жіберіп, әңгімеден жіберді. Сосын бір Қызылордада шығатын концертімізде, Қызылордаға сапар болды, сонымен Алматыға келіп кететін болдық. Алматыға келген кезде енді ана футбол деген, футболға барып тұрамыз, Алатау командасында, біз құрамасында. Соған бір барып кете қояйықты, бір күн тренировкаға барып, медет иығын, мына ключица деген бар, иығын сындырып алды. Иықтағы сүйек қой. Иә, сол кәдімгі операцияға барып, сосын таңда жүру керек біз Қызылордаға. Мен аяғымды ана голеностоп деген бар, мына тобық жағымды қайырып алдым. Сонымен сөйтіп концертті шегеріп бір екі күнге, сонымен бардық Қызылордаға. Медеттің қолында гипс бар. Мен ақсаңдап жүр, мен адамдар шығарып жатыр, YouTube-та бар. Мен былай ақсаңдап шықтым, медет гипспен шықты бейтіп. Қолмен билейтін жұмыстарды өзім атқардым, мен бейтіп, медет аяқпен билейтін жұмыстарды аяқпен атқардым. Қолында гипс екеуміз. Екеуің кішкене топтың атын өзгертіп жазған кезіңдер ғой. Енді сәл қалған кезде өзгеріп кетуі мүмкін.
Өте қызық. Сондай қызық. Халыққа бірақ ақталу болған шығар. Неге бұлай болып тұрған? Иә, халыққа бір ауыз айтып, кешінше халық түсініп, жаңағы жақсы қабылдап, иә, қолдап, мынандай жағдай болса да келіп атқанына рахмет деп. Өте керемет концерт болды. Интернет жүйелерінде бар, қарап отырсаңыздар болады. Қадірменді көрермендер, орам жапырақтарға біз барлық қоспаларымызды салып жатырмыз. Дәл осы тұста Рысбек жасалу жолымен сіздерді таныстырып өтсін. Пісірілген тауық етін төрт бұрыштап, ақжелкен мен балдыр көкті тураймыз, жаңғақ пен анар дәндерін қосамыз, майонез мен салатымызды араластырамыз, романа жапырағына салып, ақсай нан ұсынған плетенка нанымен дастарханға ұсынатын боламыз. Астарыңыз дәмді болсын. Міне, біздің салатымыз дайын болды. Оны ақсайынан ұсынған плетенка нанымен бірге дәмін тататын боламыз. Бұл нанның ерекшелігі дастарханды әрлеуге өте керемет, және де хош иісімен тәбетті ашады. Және де осы айта кеткім келеді, Төлеби мен Мұратбаев көшелерінің қиылысында орналасқан ақсайынан дүкенінде кез келген кондитерлік өнімге 20% жеңілдік. Болды, қолданатын боламыз міндетті түрде. Жәке, енді дәмін таттас бұрын. Сізден бір қонақ кәде сұрасақ. Әсем әуеннен, әсем әніңізден болса. Ал, қолдан келгенше көрейік. Біздің жоқ деме атты әніміз бар еді, солдан айтып берейін де, қайырмасын. Жоқ деме, жанымды қинап, жоқ деме, тәтті мұң сыйлап, жоқ деме, ғашықпын саған, алтыным маған, жоқ деме, жоқ деме, жараламашы түнімді, мазаламашы төгілмей, көзімнің жасы, жанымда қалшы, жоқ деме. Бәке, сізге көп-көп рахмет айтам. Ас үйімізге келіп, тамаша тағам дайындап, таңғы көңіл күй сыйлап, әсем әуен арнап жатсыз. Шығармашылық табыс тілей отырып, біздің демеушіміз ақсайынан ұсынған дәл мынандай сый сияпат сізге тарту еткім келеді. Сый сияпат біз қатты жақсы көреміз. Иә. Экранға жанды отқан көрерменге өзіңіздің таңғы лебізіңіз болса. Сіздерге көп-көп рахмет. Біріншіден алғысымыз сіздерге айтам. Біздің арай тобының тыңдармандарымен және де барша осы телеарна арқылы қарап отырған өзіміздің халқымызбен жүздестіріп атқаныңызға тек қана табыстар, творчестволық, биік шыңдар тілейміз. Барша қазақ еліне тыныштық тілейміз, береке тілейміз. Тек қана еліміздің туы көкке желбірей берсін. Патшамыз аман, дені сау, өмірі ұзақ болсын. Тек қана әр отбасына дендеріңізге саулық, өмірлеріңізге бақыт тілеймін. Әр қазақ менің жалғызым, аман болыңыздар, бар болыңыздар. Біз сіздер жақсы көреміз. Иә, ал біз әкең екеуміз дайындаған дәл мына салаттың дәмін татып жүрек жалғайық.